Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Иншалла Алла субхана ва тааланың қалауымен Имам Абу Хамид Аль-Газали рахмахуллахтың Ихья улумиддин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен әлі де Китабул әмри бил маруфи ва нахи анил мункар, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю бабын, тақырыбын үйреніп жатырмыз. Және өткен аптада бастаған тақырыбымыз бұл Имам Ғазали рахмахуллах жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюға қатысты мәселелерді, шарттарын, уәжіптерін қарастырғаннан кейін фи әмрил умара и вассалатин ва нахихим анил мункар, яғни басшыларды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю деген тақырыпқа тоқталып, алдыңғы ғұламаларымыз басшыларының алдына кірген кезде, қабылдауында болған кезде қандай ұстанымда болған, қалай ақиқатты оларға насихаттаған, сол мәселені Имам Ғазали рахмахуллах осы тақырыпта, осы бапта баяндайды. Біз бірнеше имамдарымыздың оқиғасын айтып кеттік, және Имам Ғазали рахмахуллах бізге баяндап берген келесі оқиға Ибн Айша деген ғалымнан риуайт етіледі. Бір күні Хаджадж бұл жалпы үлкен әскерді бастаған қолбасшы, халифалардың көмекшісі болған. Бірақ ол кісі сондай өте бір залым болған. Бәни Умайя, яғни Умайя әулеті бұл кісіге қатты сенім артып, бұл кісіге билік берген және көптеген жалпы соғыстарды өзі бастап жүрген әскер басшы. Бір күні осы кісі Басра елінің, яғни қазіргі Ирактағы Басра деген жердің, Басра қаласының және Куфа қаласының ғұламаларын, фақихтарын өзінің мәжілісіне, отырысына шақырады. Және солардың қатарында ең соңғы болып имам Хасан әл-Басри рахмахуллах кіреді. Сонда Хаджадж оған мархабан би Аби Саид, илайя Абу Саид, яғни куниясы Абу Саид, маған қарай жақында деп жанына орындық қойып, сол орындыққа имам Хасан әл-Басри рахмахуллахты отырғызады. Сөйтіп Хаджадж әңгімесін бастайды, әр түрлі мәселелер сұрайды ғалымдардан, мынаның көмі қалай, мынау мәселе қалай деген секілді. Осылай әңгіме дүкен құрып отырып, бір уақытта тақырып Али ибн Аби Талиб радиаллаху анхуге келіп, сол кісі тақырыпта қозғалады. Жалпы Бәни Умайя мен Али ибн Аби Талиб радиаллаху анхудың арасында білесіздер, Муавия радиаллаху анху мен Али радиаллаху анхуның арасында сол фитна болды өкінішке қарай. Одан кейін жалпы олардың көзқарасы дұрыс болмаған, кейбір халифалар тіпті оған қатысты ауыр сөздерді айтуға бұйырған, бірақ Умар ибн Абдул-Азиз рахмахуллах келген кезде оны тоқтатқан. Енді осы Хаджадж Али ибн Аби Талиб радиаллаху анху жайында сұрады. Не дейсіңдер, оның істеген қате емес пе, негіз былай емес пе деген секілді мәселелер айтқан кезде ибн Айш айтады: фанала минху ва нилна минху муқарабатан лах. Ол Али радиаллаху анхуге тіл тигізді, және бізде сол кісіні қолдап тіл тигіздік дейді. Яғни мүмкін жанамалап тигізген болар, аллаху алам, соған жақындау үшін және оның зияны бізге тиіп кетпеу үшін дейді. Сол жерде имам Хасан әл-Басри рахмахуллах өзінің саусағын тістеп отырды дейді. Сонда Хаджадж қарап, я Аба Саид, мәли арака сакитан, сен неге үндемей отырсың, неге бізге қосылмайсың деген кезде Хасан әл-Басри рахмахуллах не айтайын деді. Ахбирни бираика фи Аби Тураб, Али радиаллаху анху жайында хабар бер деді, яғни өзіңнің ойыңды айт, пікірің қандай деді.
Жалпы Али радиаллаху анху да Абу Тураб деп атау жалпы осы кітаптарда кездеседі. Енді оның себебі Аллаху алам бір риуаяттарда Али радиаллаху анху да солай атағандығы келеді. Бірақ енді қаншалықты иснады сахих Аллаху алам. Сонда имам Хасан аль-Басри рахмахулла айтты деді. Алла Тағала Құран Кәрімде وَمَا جَعَلَّنَ قِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Біз саған шынымен еретіндерді сол бір фитна тауып, бір себеппен сенің жолыңнан қайтып кететіндерден ажырату үшін қыбланы өзгерттік деді. Яғни бұл аят қыбланы Байтул Мақдистен Каабаға өзгерткен кезде түскен аят. Біз имандыларды жалғаншылардан, өтірікшілерден, мұнафиқтерден ажырату үшін саған Каабаны өзгертіп бердік дейді. Жалпы яғни бұл бір себептерінен, бірақ негізі жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Каабаның өзгеруін қалаған. Құранда Алла Тағала "Қад нара тақаллуба вуджхика фис-сама" біз сенің аспанға қайта-қайта қарағаныңды көреміз дейді. Яғни уахи келер ме екен, осы Каабаны өзгертуге бір уахи келіп қалар ма екен деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзі қалаған. Және Алла Тағала кейін аят түсірді. Және Құранда Алла субханаһу тағала айтады: "Фаланваллиянака қиблатан тардаха" біз сенің жүзіңді сен разы болған, сен қалаған қыблаға бұрамыз дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Каабаға қарап, Меккедегі Каабаға, Харамға қарап намаз оқуды қалады. Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға сол үкімді түсірді. Осы аяттың тәфсірінде ғұламаларымыз мынандай бір жақсы сөз айтады. Яғни сен разы болған қыблаға жүзіңді бұрамыз деген сөзге қатысты Алла Тағала пайғамбарымызға айтпақшы деді бұл жерде. Құлдарым, пенделерім менің разылығымды іздесе, уа Мұхаммед, мен сенің разылығыңды іздеймін. Яғни сен разы болған қыблаға сені бұрамыз деп, яғни сенің разы болғаның, сенің қуанғаның біз үшін маңызды дегенде Аллаху субханаху ва тааля осы аятты айтып жатыр деді. Имам Хасан аль-Басри рахмахулла осы жерде айтады: "Ва ин канат лакабиратан илля алаллазина хадаллах". Қыбланың өзгеруі Алла хидаятқа бастағаннан басқаларға ауыр тиді. "Ва ма кана Аллаху лиудиа иманакум". Алла Тағала сендердің алдыңғы Байтул Мақдиске қарап оқыған намаздарыңды зая кетірмейді. "Инна Аллаха бин-наси ла-рауфур рахим". Алла Тағала адамдарға жұмсақ, мейірімді деді. "Фа-алийюн мимман хадаллаху мин ахлил иман". Али радиаллаху анху Алла Тағала хидаятқа бастаған иман иелерінен. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ағасының баласы, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның күйеу баласы және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең қатты жақсы көрген адамдардың бірі және көптеген жақсылықтарға ие болған, көптеген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тарапынан да мақтау сөздерге ие болған адам болып табылады. "Лан тастатиа анта ва ла ахаду минан нас ай яхзураха алейхи". Ол жақсылықтар мен Али радиаллаху анхудың арасын сен де басқа қанша адамдар да қаласа да тоса алмайды. "Ва ла яхулу байнаху ва байнаха". Яғни бұл жақсылықтарды Алла Тағала оған берді. Ешкім ол жақсылықтарды Али радиаллаху анхуден алып қоя алмайды. Егер Али радиаллаху анхуде бір қателіктер болса, оның есебін Алла Тағаланың өзі алады. "Мен бұдан артық әділ сөз таба алмаймын" деді. Сонда Хаджаждың түрі өзгеріп кетті деді. Хаджаждың түрі өзгеріп кетті, қызарып сол жерде сөйтіп артындағы есіктен тұрды да бұрылып есікке кіріп кетті деді. "Ва харажна", кейін біз шықтық деді. Сонда имам Амир аш-Шааби рахмахуллах айтады: "Фа ахадту биядил Хасан". Имам Хасан аль-Басри рахмахуллахтың қолынан алдым да: "Ва Аба Саид, сен Амирді қатты ашуландырдың, қатты ашуландырып қойдың" деген кезде имам Хасан аль-Басри рахмахуллах ашуланып: "Илайка анни я Амир". "Ва Амир, менен ұзақта,
адамдар Амир аш-Шааби Куфаның ғалымы дейді. Сен болсаң адамдардың шайтанына келіп, адамдардан болған шайтанға келіп, оның қалаған нәрсесін айтып жатырсың. Соның пікіріне жақын пікір айтып, оған жақындамақсың. Уа Амир, саған өкініш болсын, Құдайдан қорықпайсың ба? Сұралған кезде шындықты айтпайсың ба? Немесе ең болмағанда үндемей аман қалмайсың ба деді. Яғни бұл жерде имам Хасан аль-Басри рахимахулла өзінің ашуланғанын білдіріп жатыр. Сонда Амир айтты: "Уа Абу Саид, мен ол сөзді айтқан кезде не айтып жатқанымды білдім" деді. Яғни мүмкін бұл жерде жанамалап бір басқа мағынаны меңзеп айтқан болар. Бірақ имам Хасан аль-Басри рахимахулла айтты: "Фазака а'заму фил худжати алейка ва ашадду фит таба". Егер біліп тұрып айтқан болсаң, онда бұл сөздерің саған қаттырақ қарсы құжат болады деді. Сөйтіп Хаджаж Хасан рахмаһуллаһқа адам жібереді. Қайтадан шақырып алады да оған айтады: "Сен бе қаталахумуллаһ қаталу ибадаллаһи аля динари ва дирхам. Алла олардың түбіне жетсін. Олар Алланың құлдарын динар үшін, дирхам үшін, ақша үшін өлтіріп жатыр деп жүрген сен бе" деді. "Қала наам" ия деген кезде "ма хамалака аля хаза" бұған не себеп болды деген кезде бұлай айтуыңа имам Хасан аль-Басри рахмаһуллаһ айтты. Алла тағала Құран кәрімде "Райубайюнуннаху лин-наси ва ла тактумунаһ" ғұламаларға қатысты олар адамдарға ақиқатты баяндау керек, еш нәрсені жасырмау керек деп айтқан емес пе деді. Сонда Хаджаж ашуланып айтты: "Я Хасан, амсик алейка лисанак ва ияка ай яблугани анка ма акрах фа африқ, немесе фа уфарриқ байна расика ва жасадик. Уа Хасан, тіліңе ие бол, маған сен айтты деген бір жаман сөздер, маған ұнамайтын сөздер жетпесін. Егер маған жететін болса, онда денеңді басыңнан бөліп тастаймын, яғни басыңды шауып тастаймын" деп осылай айтты деді. Қарап отыратын болсақ, осы жерде имам Аль-Хасан аль-Басри рахмаһуллаһтың сол алдына кірген кезде, басшының алдына кірген кезде, Хаджаждың алдына кірген кезде оның көңілі үшін ақиқатты бұрмаламастан керісінше ақиқатты айтқанын көреміз. Бірақ бұл жерде ол имам Амир аш-Шааби рахмаһуллаһқа айтқан сөзі: "Хәллат тақайта инсу илта фасадақт" — сұралған кезде ақиқатты шындықты айтпайсың ба? "Немесе аусакатта фасалимт" — үндемей аман қалмайсың ба деді. Яғни бұл жерде имам Аль-Хасан аль-Басри рахмаһуллаһ жалпы екі жолды көрсетіп жатыр. Бұл жолды біз басқа ғұламалардың да тарихынан көреміз. Имам Ибн Аби Зиб деген ғалым болған, және ол имам Мәліктің замандасы. Бір күні Абу Джафар аль-Мансур Мәдина қаласына келген кезде имам Мәлікті шақыртады. Абу Джафар аль-Мансур деген сондай бір залым, яғни көп зұлымдық жасаған халифа болған. Оның алдына кірген адам көбінесе аман шықпайтын. Сөйтіп үйіндегілермен қоштасып, соңғы екі рәкат намазын оқып, "Мүмкін мені егер жумай көміп жіберетін болса, жуынып алайын" деп, әлгі мәйітті жуатын сумен, соған арнайы салынатын шөп бар, сол шөпті салып, сөйтіп жуынып алып алдына барады. Барса алдында Ибн Аби Зиб отыр, тағы бір сол уақыттың ғалымы отыр. Имам Абу Джафар аль-Мансур рахмаһуллаһ сол жерде үшеуіне қарап, "Мен жайында не дейсіңдер" деді. "Мен жайында не пікір айтасыңдар" деді. Сөйтіп әлгі ғалымға қараған кезде ол: "Сен керемет адамсың, сен әділ адамсың, сен келгелі елдің берекесі кірді" тағы да басқа да сондай сөздерді айтып мақтай бастайды. Ол сөзін бітіргеннен кейін Абу Джафар аль-Мансур Ибн Аби Зибке қарап, "Сен не дейсің" деді. Имам Ибн Аби Зиб сонда: "Сен залымсың, сенен асқан залым жоқ, адамдарға зұлымдық жасап жатсың, ақшаларын нақақтан орынсыз тартып алып жатсың, орынсыз оларға зұлымдық жасап жатсың, ақсын тиісті адамдарға бермей жатсың" деп осындай ауыр-ауыр сөздерді айтады. Сонда Абу Джафар қатты ашуланып орнынан тұрды дейді. Имам Малик рахмаһуллаһ киімін кішкене, яғни
киімін алып қашты дейді. Яғни қазір басын шауып жіберсе, қаны маған шашырап кетпесін деп киімін алды деді. Киімін жинап алды. Бірақ енді Алла Тағала жүрегіне салған болар. Ол ондай әрекетке барған жоқ. Кейін имам Мәлік рахмаһуллаһқа қарап, "Сен мен жайында не дейсің?" деді. Сонда имам Мәлік рахмаһуллаһ рұқсат берсең, мен үндемей-ақ қояйын деді. Бұл сұрақтан мені босат деді. Мен жауап бермей-ақ қояйын деді. Сонымен Абу Джафар аль-Мансур жарайды деді. Бірақ үстіне иіс шығып тұрған кезде не болды? Үстіңнен хануттың иісі шығып жатыр ғой. Яғни бағанағы жаназан жуған кезде қолданатын шөптің иісі шығып жатыр ғой деген кезде, иә, мен бағанағы бұл мәйітім шығатын шығар деп үйден солай жуынып шықтым деді. Абу Джафар аль-Мансур күледі де, жарайды, кете беріңдер деп үшеуін де жібереді. Қойып жібереді, сөйтіп ертеңіне үшеуіне де хәдия жібереді. Үшеуіне де сыйлық жібереді. Сыйлықты алып баратын адамға айтады, егер әлгі мақтаған, мені мақтаған адам алмаса, басын шауып таста деді. Егер сыйлығымды алмаса, қабылдамаса, басын шауып таста деді. Мені жамандаған Ибн Аби Зиб сыйлықты қабылдайтын болса, оның да басын шауып таста деді. Яғни қалайша мені жамандайды, сен нақақтан дүние жинап жатсың, адамдардың ақысын бермейсің деген сөздерді айтады да, кейін менің сыйлығымды қабылдайды, егер қабылдайтын болса, басын шауып тастаңдар деді. Имам Мәлік өзі білсін деді. Қаласа қабылдасын, қаласа кері қайтарсын деді. Сөйтіп сыйлықты әлгі мақтаған ғалым алып барған кезде ол қабылдайды да аман қалады. Имам Ибн Аби Зибге апарған кезде ол кері қайтарып аман қалады. Имам Мәлік рахмаһуллаһ бір шәкірттердің қажет үшін бе, әйтеуір бір қажеттілік үшін сыйлықты алып қалады. Осы оқиғаға қатысты ғұламалар пікір айтқан кезде айтады, бұл жерде жалпы басшының алдына кірген кезде екі түрлі жол бар екендігін көреміз дейді. Бірі шаман келсе ақиқатты айту, имам Ибн Аби Зиб секілді, егер оған шаман келмесе, онда жалған сөйлемеу дейді, үндемей қалу. Ал үшінші ғалымныңкі, оныңкі дұрыс емес дейді. Яғни мысалы, бір үкім заң қабылданайын деп жатыр. Ол заңда адамдарға зұлымдық бар. Сен қабылдауында болған кезде сенен сұрады. Осыған қатысты ойың қандай, пікірің қандай десе, ой, керемет, осыдан бәрі бақытты болып кетеді, анау-мынау деген секілді сөзді айтатын болсаң, бірақ сен білесің оның дұрыс емес екендігін, шариғатқа қайшы екендігін, онда сенің сөзің қателік болады. Яғни бұл жерде имам Хасан аль-Басри рахмаһуллаһ та сен неге тек қана ақиқатты айтып сол жерде қаза таппайсың деп жатқан жоқ, оған олар көбінесе басын шауып тастай беретін болған, әсіресе хаджаж. Хаджаж деген енді Құдай сақтасын, енді сондай көптеген зұлымдықтары бар. Имам Саид ибн Жубайр секілді табиинді өлтірді. Одан кейін Абдулла ибн Зубайр радиаллаху анхуды, Зубайр ибн аль-Авамның баласы, Асма бинт Аби Бәкір радиаллаху анханың баласы Абдулла ибн Зубайрды өлтіріп, Меккенің кіре берісіне бірнеше күнге асып қойды. Ол кіші сахабалардан, сондай үлкен, яғни ұлы адамдарға сондай іс әрекет жас, сондай зұлымдық көрсеткен адам болып табылады. Тіпті бірде Ираққа барған кезде одан мынандай сөз риуаят етіледі: "Я әхлел Ирақ, я әхлел Нифақ, уа ирақтықтар, уа мунафиқтар, инни раайту руусан қад айнаат", мен пісіп тұрған бастарды көріп тұрмын, ол бастарды жұлып алу керек деп. Сол, яғни сәл ұнамай қалса, бәрін басын шауып тастай беретін болған. Мен сол пісіп тұрған жүзім сияқты бастарды көріп тұрмын, мен сол бастарды жұлып алуым керек деп басын шауып тастай беретін адам болған. Мысалы имам Саид ибн Жубайр рахмаһуллаһ үлкен табииндерден, соның зұлымдығынан қашамын деп 10 жыл былайша айтқанда тығылып жүрген. Қай жерде екенін ешкім білмейді, сондай тығылып. Бірақ соңында ұсталады да, сөйтіп қайтыс өлтіреді. Кейін сол хаджаждың айтқан сөзі бар. Енді хаджаж қайтыс болғаннан кейін бір ғалым айтады, түсімде көрдім дейді. Алла Тағала мені әрбір өлтірген адам үшін қатты жазалады, ал Саид ибн Жубайр үшін 100 есе артық жазалады деген, осында көрдім түсімде, сөйтіп айтты деген бір риуаяттар келеді. Енді хаджаж сондай қиын адам болған. Енді оның алдында
сен не ақиқатты айтуың керек, немесе үндемей қалуың керек. Имам Шафии рахмаһуллаһтан да риуаят етіледі, ол кісі айтады, амми дейді, амми деген араб тілінде жалпы әкеңіздің ағасына немесе інісіне айтылады. Енді үлкен амми десе, мысалы әкесінің ағасы, егер кіші десе әкесінің інісі, бұл жерден де айтылмапты. Бірақ сол көкесінен риуаят етіледі, Мухаммад ибн Али айтты деп. Мен бірде Абу Джафар аль-Мансурдың мәжілісінде болдым деді. Әмирул мүминин Абу Джафар аль-Мансурдың мәжілісінде болдым. Сол жерде Ибн Аби Зуайб делінді, Ибн Аби Зуайб отырады деді. Мәдинаға келген кезде, ол уақытта Мәдинаны басқарып тұрған, яғни халифаның былайша айтқанда Мәдинадағы өкілі Әл-Хасан ибн Зайд еді. فأتى الغفاريون فشكوا إلى أبي جعفر شيئا من أمر الحسن ابن زيد. Сонда ғифарилер келіп, Хасан ибн Зайдтың үстінен Абу Джафар аль-Мансурға шағым айтты деді. Абу Джафар аль-Мансур халифа, Хасан ибн Зайд соның Мәдинадағы былайша айтқанда басқарып отырған жергілікті өкілі, қазіргі тілмен айтқанда әкімі. Әл-ғифариюн дейді, ғифари олар жалпы Абу Зар аль-ғифари радиаллаху анхудың қабиласы. Сол қабиладан болған адамдар келіп, Хасан ибн Зайдтың үстінен шағым айтады. Сонда Хасан құтылу үшін, енді олардың да дұрыс емес адам екендіктерін біледі. Я амирул муъминин сал анхум ибн аби зуайб. Олар жайында ибн аби зуайбтан сұрашы, бұлар мен үстімнен шағымданып жатыр, бірақ негізінде бұлар дұрыс адамдар емес. Сенбесең ибн аби зуайбтан сұра деді. Сонда Абу Джафар аль-Мансур ибн аби зуайбға бұрылып қарап, "Ма тақулу фихим, ябна аби зуайб ва ибн аби зуайб, бұлар жайында не дейсің?" деді. Сонда ол айтты, "Ашхаду аннахум ахлу тахаттум фи аърадин нас касирул аза лахум." Бұлар адамдардың ар намысына тіл тигізетін, адамдарға көп зиян келтіретін адамдар екендігіне куәлік беремін деді. Сонда Абу Джафар айтты, "Естідіңдер ғой," деді. "Естідіңдер ғой, демек сендер дұрыс емес адамсыңдар, сендердің сөздерің қабылданбайды," деді. Сонда олар Абу Джафарға қарап, халифаға қарап, "Енді сен ибн аби зуайбтан өзіңнің бағанағы қызметкерің Хасан ибн Зайд жайында сұрашы," деді. "Ол жайында не дейді?" "Соны сұрап көр," деді. Сонда ол жайында не дейсің?" деді. "Я ибн аби зуайб, ма тақулу фил Хасан ибн Зайд?" Сонда айтты, "Ашхаду алейхи аннаху яхкуму бигайри аль-хақ." Оның әділеттікпен үкім жүргізбейтіндігіне, уәттабиу хауа, және көңіл қалауына еретіндігіне куәлік беремін деді. Яғни ол да бір әділ басшы емес, көңіл қалауына ереді және дұрыс емес үкім шығарады деді. Сонда қад самиата я хасан ма қала фика ибн аби зуайб ва хуа шейху салих. Сонда Абу Джафар өзінің қызметкеріне қарап тұрып, Хасанға қарап тұрып айтты, "Бұл ізгі кісі, тақуа кісі, сен жайында не деп жатқанын естімейсің бе?" деді. "Демек сен сондай адамсың, неге олай боласың?" деген секілді сөзді айтты. Сонда Хасан ибн Зайд тұрды, "Я амирул муъминин исалху ан нафсик." "Ва мұсылмандардың басшысы, енді өзің жайында сұрап көрші," деді. "Енді өзің жайында сұрап көрсейші, сен жайында не дейді?" деді. "Ма тақулу фия," "Мен жайында не дейсің?" деді. Сонда "Туафини я амирул муъминин," "Мені бұл сұрақтан босат," деді. "Қала асалука биллахи илля ахбартани," "Жоқ, Алланың атымен сенен сұраймын, хабар бер," деді. Сонда ибн аби зуайб рахмаһуллаһ айтты, "Тасалуни биллахи каннака ла таърифу нафсак," "Сен өзіңді білмейтін, өзіңді танымайтын адамдай сұрап тұрсың ғой," деді. "Қала валлахи ла тухбирунни," "Жоқ, хабар бересің," деді. "Валлахи ла тухбирунни," "Қала ашхаду аннака ахазта хазал мала мин гайри хаққи фажаалтаху фи гайри ахли," "Мен сенің бұл дүниені әділеттікпен емес, өзінің тиісті орнынан болмаған, яғни былайша айтқанда харамнан бұл дүниені жинағандығыңды және ақысы болған адамдарға тиісті орнына жұмсамағандығыңа куәлік беремін." "Уәшхаду анна зульма бибабика фашин," "Және сенің есігіңнің алдында," дейді. Яғни бұл жерде сенің басқаруыңда жалпы зұлымдық кеңінен тарап кеткендігіне куәлік беремін деді. Сондай ауыр сөздерді айтты. Сонда Абу Джафар орнынан тұрып, ибн аби зуайбқа келіп, оның мойнынан ұстап тұрып, мынандай сөздерді айтады, "Валлахи, мен мына жерде қазір отырып,
сенімен әңгіме құрып отырмағанында, ол сенімен сөйлесіп, сенімен әуре болып отырмағанында мойнынан ұстап тұрып айтады: мен румдықтардың, түркілердің, яғни ол кезде әлі түркілермен соғысып жатқан болады, римдіктермен соғысып жатқан болады, дәйләм деген ел, сол дәйләмдіктермен соғысып жатқан болады, солардың мойнынан үстіп алар едім, бірақ мен сенімен әуре болып тұрмын деген сөзді айтады. Сонда имам ибн Абі Зуайб айтады, яғни патша ашуланып мойнынан қысып тұр. Сонда ибн Абі Зуайб айтады: я амир аль-муминин, қад вали Абу Бакр ва Умар фа ахаза аль-хаққа ва қасама бис-сауия. Сенен алдын Абу Бакр, Умарлар үкім жүргізді, басқарды. Олар әр нәрсе, олар ақиқатты алды және әділдікпен дүниені қол астындағыларға бөліп берді. Ва ахаза би ақфа-и фарис ва рум ва асғара анафахум. Және міне солар римдіктердің, бағанағы парсылардың мойнынан қысып ұстап, оларды тізе бүктірді деді. Олар ақиқатпен үкім жүргізген үшін сондай нәрсені істеді деді. Фахалла Абу Джафар қафаху ва халла сабилах. Сонда Абу Джафардың ашуы басылып, жіберді деді. Және мына сөзді айтты деді: валлахи, сенің шын айтып тұрғаныңды білмегенімде мен сені өлтірген болар едім деді. Өлтірген болар едім деген кезде имам ибн Абі Зуайб айтты: валлахи, мен саған балаңнан да көбірек, менің саған балаңнан да көбірек жаным ашиды деді. Яғни мен бұл сөзді еріккеннен айтып отырған жоқпын, саған жаным ашығандықтан, ақиқатқа келсін деп, тәубе етсін, зұлымдықтан тыйылсын деп айттым осы сөзді деп имам ибн Абі Зуайб рахмаһуллах өзінің, яғни бұл жерде бір ішіндегі жек көрушілігі үшін немесе бағана тағы басқа бір себеппен емес, жаны ашығандығы үшін сол сөздерді айтқандығын жеткізген. Және тағы бір оқиға риуаят етіледі. Абдулла бин Махран деген кісі риуаят етеді. Унур Рашид бұл Аббасия халифаларынан, яғни үлкен сондай ұлы халифалардың бірі. Харун ар-Рашид өте әйгілі. Бірде аспандағы бұлтқа қарап тұрып айтқан сөзі бар. Яғни ол кезде Аббасия халифаты қатты күшейген кезі аспандағы бұлтқа қарап тұрып айтады: қай жерге барып жаусаң да, қай жерге барып жауғың келсе жау дейді, жаңбыр болып. Сол жаңбырдан өскен жемістің маған не зекеті келеді, не оның жизиясы келеді деген сөзді айтқан. Яғни сондай күшті халифа болған. Және қайтыс болатын кезде ол кісі бағанағы топыраққа бетін үйкеп тұрып: я мән ла язулу мүлку, хаза абдука қад зала мүлку, ва патшалығы билігі ешқашан кетпейтін, міне мынау мен сенің патшалығы билігі кеткен құлыңмын деп тұрып сондай бір айтқан сөздері бар. Негізі сондай ұлы халифалардың бірі. Қажылыққа барып, қажылықтан кетіп бара жатқан кезде енді патшаның, былайша айтқанда, не дейді бағанағы, жанда қызметкерлермен бірге жалпы жүретін, кортеж дейміз ба, білмеймін не деп айтылатын, жалпы жүріп бара жатқан кезде Бәхлул әл-Мәжнун деген кісі болған. Енді ол кісінің де көптеген қызық оқиғалары бар. Жынды болған кішкене Бәхлул деген кісі. Сол өзінің жандағы адамдармен, кішкентай балалармен бірге шығып, патшаның енді керуені дейміз бе, жүріп бара жатқан кезде жолға шығып, алдына шығып, шулап, айқайлап, шыңғырып, сондай бір нәрселерді істейді. Сонда Харун ар-Рашид басын шығарып қарайды, не болып жатыр деп. Кішкентай балалар көрген кезде бағана әкелерді мына жақтан қашындар, қашындар деп сөйтіп қорқып қашып кетеді бәрі. Яғни үндері өшіп. Сонда Харун ар-Рашид қарап тұрған кезде Бәхлул айтады: я амир аль-муминин, уа мұсылмандардың басшысы деп айқайлады. Сөйтіп Харун ар-Рашид бұрылып қарайды, не болды деп. Пердесін көтеріп қарайды дейді. Сонда ләббәйк я Бәхлул, яғни ләббәйк деп, енді бұл жынды ғой, жарайды естейін не демекші болып жатқанын дейді. Сонда ол айтады: я амир аль-муминин, хаддасана Айман ибн Наил ан Қудама ибн Абдиллахи аль-Амири. Айман ибн Наил
маған айтқан дейді, ол Қудама ибн Абдилладан жеткізген, ол айтады дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның жамаратта тас атқанын көрдім. Бір түйеде еді, «Ла дарб, ла тарт, ла илайка илайк». Ешкімді жолынан қуған жоқ, ешкімді ұрған жоқ, ешкімге жолдан кет деген жоқ. Сен кімсің деді да, былайша айтқанда. Жолдан қашыңдар, халифа кетіп бара жатыр, жолдан қашыңдар деп жол тазалап жатыр ғой. Жалпы бағанағы сол кездің ғайлер бағанағы тұрып, әрбір перекрестікке бағанағы ешкім кіріп кетпесін деп. Сонда айтады: "Ва тавадуука фи сафарика хаза ямир аль-муминин хайрун лака мин такаббурика ва тажаббурик". Осындай қасиетті сапарда кішіпейіл болғаның сенің тәкаппарлығыңнан сен үшін қайда жақсырақ деді. Сонда Харун ар-Рашид жылаған кезде көз жасы жерге тамды деді, яғни анан естіген кезде көп жылайды. Сонда я бахлул зидна рахмакаллах ва бахлул, тағы да көбірек айтшы, Алла сені рахымына бөлесін деді. Яғни тағы да бір осындай бір жақсы сөздер айтшы, бағанағы уағыз болатын, жүрегімді жібітетін деген сөзді айтады. Сонда ол айтады: "Я амир аль-муминин ва мусульмандардың басшысы, раджулун атаху Аллаху малан ва джамалан фа анфака мин малихи ва аффа фи джамалихи кутиба фи халис диваниллахи тааля маал абрар". Қайсы бір адамға Алла тағала байлық пен сұлулық берсе, ол сол байлықты тиісті орнына жұмсайтын болса және өзінің сұлулығын харамға жұмсамайтын болса, яғни харамға пайдаланбайтын болса, зинадан ұзақ болса, ол ізгілермен бірге Алла тағаланың алдында тіріледі, солардың қатарында жазылады деді. Ахсан тая бахлул одафа аляху жаиза. Сонда Харун ар-Рашид жақсы сөз айттың деп оған сыйлық береді. Сонда бахлул айтады: "Урду дил жаиза иля мен ахаздтаха минху фала хаджата ли фиха". Бұл сыйлықтарды өзінің негізгі иелеріне қайтар деді. Яғни сен адамдардан нақақтан орынсыз ақша алғансың, өздерін орнына қайтарып бер деді. Мен бұл сыйлыққа мұқтаж емеспін деді. Сонда Харун ар-Рашид айтады: "Я бахлул фа ин кана алейка дайнун қадайна ва бахлул, қарызың болса айт, ең болмағанда қарызыңды жауып берейік. Яғни сыйлық алмасаң да, ең болмағанда қарызыңды өтеп берейік" деген кезде Бахлул айтады: "Я амир аль-муминин хаулай ахлул илм биль куфа мутавафируна қад иджтамаат аарауһум анна қадаа ад-дайн бид-дайн ла яджуз". Мына жерде Куфаның ғалымдары бар деді. Яғни өзі де куфалық болу керек. Олардың барлығы бір ауыздан қарызды қарызбен жабуға болмайды деп айтқан деді. Қарызды қарызбен жабуға болмайды. Яғни сен мен қарызымды жаппақшы болып жатқан ақшаңның өзі қарыз, басқаларға сен қайтаруың керек болған ақша деп осындай бір ауыр сөзді айтады. Сонда енді Харун ар-Рашид енді бір жағынан тентек қой деп бағанағы бір жағынан жақсы көреді. Онда нуджри алейка ма якутука ау юқимук. Онда біз саған бағанағы аймай бір тамақ, бір нәрсе жеткізіп тұрайық деді. Сонда Бахлул басын аспанға көтеріп тұрып айтты деді: "Я амир аль-муминин ана ва анта мин аялиллах". Сен де мен де Алланың пенделерінен біз. Аял деген жалпы бағанағы отбасы деген мағынада келеді. Отбасының яғни жалпы отбасының бағана отағасы өзінің қол астындағылардың барлығын рызықтандырады. Сен де мен де сол Алланың құлдарымыз, рызқында отырған адамдармыз. Фамухалун айязкурака ва инсани. Алла тағаланың сені есіне алып мені ұмытып кетуі мүмкін емес деді. Яғни саған рызық беріп жатқан Алла тағала маған рызық бермейді деп ойлайсың ба? Сені ұмытпаған Алла тағала мені ұмытады деп ойлайсың ба деген кезде Харун ар-Рашид сол жерде қатты еңкілдеп жылап, сонымен Алла разы болсын деп ары қарай кетті дейді. Яғни қарап отыратын болсақ, бұл ғалымдар осындай шынайы насихатты айта білген, басшылардың алдына кірген кезде насихат жасаған, қолынан келгенше уағызын айтқан. Сол себепті яғни бұл кісілер жалпы тарихта қалған және олардың сөздері халифаларға, султандарға әсер еткен. Имам Ғазали рахматуллаһ айтады: "Міне алдыңғы ғұламалардың тарихы, олардың әдеті жақсылыққа бұйырып, жамандыққа шақыруда осындай" деді. Олар Алла тағалаға тәуекел еткендіктен де, Алланың үкіміне разы болғандықтан да, тіпті Алла жолында ақиқатты айтып, шәһид болуға дайын болған еді деді. Олар Алла жолында сондай ықылас танытқандықтан да
Алла Тағала оларды өзі қорыды, яғни өзі сақтады, және олардың сөздерін әсерлі етті, олардың сөздері басшылардың жүрегіне жетті дейді. Ал қазір болса дейді, өзің заманын айтып жатыр, дәмелену, дүниеге деген махаббат ғұламалардың тілін байлап тастады дейді. Ғұламалардың тілін байлап тастады, егер олар шыншыл болғанда, ақиқатты насихаттай білгенде, ләфләху құтылғандардан болар еді дейді. Және мынандай сөзді айтады, фәсәдур рааия би фәсәдил мүлук, ва фәсәдул мүлук би фәсәдил үләма. Халықтың бұзылуы сол халифалардың, султандардың бұзылуымен, ал султандардың бұзылуы ғұламалардың бұзылуымен болады деді. Ва фәсәдул үләма би истилаи хуббил мали вал джах. Ал ғұламалардың бұзылуы жүректеріне дүниеге деген, мансапқа деген махаббаттың кіруі дейді. Кімде кім дүниеге жүрегі дүниеге байланатын болса, дүниеге махаббат қоятын болса, ол ешқашан жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тия алмайды деді. Ол тіпті былай жай төмендегі адамдардың өзін жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тия алмайды. Қалайша ол қолында билігі болған адамдарға шындықты айтсын, оларға уағыз айтсын. Аллаһул мустаану аля кулли хал. Алла Тағала халімізді өзгертсін, Алла Тағала бізге жәрдемін берсін дейді. Яғни жалпы ғалымның міндеті әлбетте бұл ақиқатты айтып, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю. Бірақ біз өткен дәрістерімізде бұл мәселенің шарттарын айттық. Имам Ғазали рахмаһуллаһтың өзі айтқан шарттары, әлбетте ол көшеде айқайлаумен, бағанағы интернетте отырып алып әртүрлі боғауыз сөздерді жазумен болмайды. Шынайы бағанағы сөзің естілетін жерде, сөзім жетіп барады деген жерде, сондай жерде өзіңнің жеке мәселеңді қозғап емес, бағанағы халықтың мұңын, халықтың проблемасын жеткізіп, ақиқатты айтып, ақиретті есіне түсіріп, тәубеге шақырумен болады. Аллаһ субханаһу ва тағала баршамызды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын өзінің сүйікті құлдарынан етсін. Аллаһ субханаһу ва тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайка.